Армысыздар, басты ақпараттық арнаның эфирінде жаңалықтар, студияда Нұрбек Жәлел. Бүгін мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен Әлихан Смайылов Қазақстан Республикасының қаржы министрі қызметіне тағайындалды. Сәйкесінше ол Қазақстан Республикасы президентінің көмекшісі қызметінен босатылды. Ал жаңадан тағайындалған еліміздің бас қаржыгерін үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаев министрліктің ұжымына таныстырды. Айта кетейік, оның кандидатурасын мәжілістің қаржы және бюджет комитеті қолдаған болатын. 46 жастағы Әлихан Асханұлы 2015 жылдан бері президенттің көмекшісі лауазымын атқарып келді. Кезінде сыртқы істер министрінің орынбасары, қаржы вице-министрі, статистика агенттігінің төрағасы сынды бірқатар жауапты қызметтерде жұмыс істеді. В 2030 жылға қарай елорда халқының саны шамамен 2 миллион адамға жететін болады. Осыған орай бас қалада құрлыс, тұрғын коммуналдық шаруашылығы мен жол көлік инфрақұрылымын дамытуға басымдық берілмек. Бүгін үкімет отырысында Астана қаласының 2019-2023 жылдарға арналған жинақы құрылысы жөніндегі кешенді жоспардың жобасы қабылданды. Алдағы 5 жылда елорданың дамуына шамамен 6 триллион тенге көлемінде жеке инвестиция құйылады. Бұл қаржы әлеуметтік сала мен инженерлік инфрақұрылымның жақсаруына, сондай-ақ тұрғын үй құрылысына жұмсалады. Кешенді жоспар бойынша Астанада 5 құрылыс аймағы анықталды. Олар Мыңжылдық аллеясы, Нұрлы жол, Темір жол вокзалы, Мәңгілік ел даңғылы, Тұран даңғылынан батысқа қарай, Телман кентінен оңтүстікке қарай және оған қоса Асан Қайғы көшесі орналасқан аумақта құрылыс жұмыстары қызады. Бақыт Сұлтан айтуынша 2023 жылға қарай көлік кептелісі мәселесі де түбегейлі шешімін таппақ. Көліктендіру деңгейінің 8-9% дейін жыл сайынға ұлғаюын ескере отырып, 2023 жылға дейін 121 километр жол, 2 жол айырған, 3 көпір, 1 жол өтпесін, 1 тоннел салу және 1 айналма жолды аяқтау жоспарлануда. Елордадағы өзекті мәселенің бірі кәріз жүйесі. Жаңбыр жауса көшеде қайықпені жүзіп, белуарға дейін су кешетін астаналықтар бұдан да құтылады, дейді Сұлтанов. 2019 жылдың өзінде 17 мың гектар аумақтағы кәріз жүйесінен су кедергісіз өтетін болады. Оған жұмсалатын қаржы да көлемді. Инвестициялар және даму министрлігі жаңа әкімді толық қолдап отыр. Құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бойынша Астана қаласының әкімдігі 295 миллиард 800 миллион теңгеге өтініш берді. Оның ішінде магистралды жылу желілері 10 миллиард теңге және қаланы абаттандыру бойынша 19,2 миллиард теңге. Министрлік бұл бағытта жобаларды әкімдік тиісті бюджеттік өтінім ұсынған жағдайда қарауға дайын. Ал жаңадан салынатын 3-ші жылу электр орталығы қаланың батыс және солтүстік бөлігін жылумен қамтамасыз етеді. Станцияның 2-ші кезеңінің құрылысы мемлекет пен жеке меншік әріптестік арқылы жүргізіледі. Ал газдандыру жобасы зиянды қалдықтар шығынын 30%-ке азайтпақ. Жалпы осы кешенді жоспарды іске асыру үшін 1 триллион 500 миллиард теңгеге жуық қаражат қарастырылады. Кешенді жоспарды іске асыру қаланың да жалпы елдің де экономикасын дамытуға оң әсерін тигізеді. 5 жылдың ішінде мемлекеттік бюджетке 7 триллион теңге түсетін болады, сондай-ақ 6 триллион теңге жеке инвестиция тарту жоспарланады. Бұл 300 мың жаңа жұмыс орны құруға және 3 миллион турист тартуға мүмкіндік береді. Бақыт Сұлтанов алдағы 5 жылда Астана бұдан да көркейіп гүлдене түседі, дейді. Оның айтуынша 2023 жылға қарай қалада 10 миллион шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі. Оған қоса 37 мектеп, 6 балабақша және 15 денсаулық сақтау мекемесі салынады. Бұдан бөлек қаланың кез келген ауданында тұрғын үйден 20 минуттық жерде саябақтар мен гүлзарлар салу жоспарланып отыр. Қарлаш Қайпекова, Наурыз Базаров, хабар 24, Астана. Астананы 2 жылдан артық уақыт басқарған Исекешевтің орнына келген Бақыт Сұлтанов халықтың сүйіктісіне айналала ма? Бұрынғы әкімнің бастамалары аяқсыз қалмай ма? Таяуда ғана басқаланың тізгінін ұстаған әкім Сұлтанов мырза бүгін осы сынды өткір сұрақтарға жауап берді. Әлеуметтік желілерде бірнеше аккаунттарым бар деп мақтанған қала басшысы әкімдікке келгелі таза ауада көп жүретін болдым деп ағынан жарылды. Жаңа әкімнің жүрек жарды сөзін Қорған Төреғожа тарқатсын.
Бас шахарды басқарып тұрғанда Әсет Исекешев, өзімде, өзгелері де әкімдікке таксимен қатынаймыз. Қызметті көліктен бас тартамыз деп тәуір бастама көтеріп еді. Енді осы ісін жаңа әкім жалғастыра ма? Исекешев ақордаға кеткен соң жұмысымызға немен барамыз деп жүрген әкімдік қызметкерлеріне Султанов бүгін нақты жауап берді. Қаржы министрі болып тұрғанда жұмысыма жаяу қатынайтын ем. Жаңа қызмет орным үйіме жақын. Сондықтан мен де көлікке отырмай әкімдікке өз аяғыммен барам деді Бақыт Султанов. Ақыры жаяу жүрген соң көшелерді аралап қаланың тазалығын тексеріп отырам деп бүгін көсіле сөйледі. Хош, әкімдікке қалай барары мәлім, ал үкімет үйіне ше. Ал күндіз осы жұмысқыларға келгенде, үкіметке келген кезде таксимен өйткені бұрынғы әкімдік қабылданған прогрессивті идеяларды тоқтатуға болмайды, оларды жалғастыру керек. Сондықтан бірінші міндеттерімнің бірі деп мен ойлаймын. Тек жаяу жүріп емес, Исекешев әлеуметтік желі арқылы тұрғындардың сұрақтарына жауап беріп, халыққа жақын болып еді. Оны ел біледі. Әсет Исекешев көптеген мәселелерді шешіп отырған. Оны Фейсбук арқылы қарастырған. Әсет Өрентайұлы өте халыққа жақын болған, әсіресе интернетте, Фейсбукта ғаламторда әрқашан сұрақтарға жауап беретін. Осылайша белсенді болды. Әсет Исекешев Фейсбук арқылы халықтың қамын ойлады, халыққа бір таман жақын келді. Ал Султанов ше, Фейсбуктен келген мәселелерді шеше ала ма? Фейсбук, басқа да әлеуметтік желілерде аккаунттарым бар. Жиі қарап тұрам, бірақ жұмыс көп болғаннан кейін өзім тікелей кейде жауап бере алмайтын шығармын, бірақ әрине ашық болу, жаңағы обратная связь дейді, сондай принциптерді қолдануға тырысатын боламын. Қолданса көрейік, уәде орындалса егі ғой. Үкімет үйінде осылайша ағынан жарыла сөйлеген Султанов мырза ерекше бір жайтты айтып қалды. Әкімдікке келгелі таза ауада көп жүретін болдым деп қуанышын жасыра алмады. Онысы қала бойынша нысандарды аралап қоғамдық көліктердің жай күйін көріп жүрмін деген екен. Ал қаржы министрі болу үшін ең алдымен ақылы керек деді экс-министр. Қорған Төреқожа, Ануар Тәуекелов, Хабар 24, Астана. Бүгін Атырауда музей, архив және кітапхана салаларының қызметкерлеріне арналған елбасы кітапханасының ақпараттық ресурстары аймақтық кәсіби сессиясы өтеді. Шара барысында еліміздегі цифрландыру бағдарламасы бойынша музей автоматтандырылған жүйесінің деректері негізінде Алтын Қордағы бүкіл деректер келушілерге электронды жүйеде ұсынылды. Тақырыпты тілшіміз Бекен Әли Рахим тарқатып айтады. Бүгінгі кездесуде мамандар мәдени мұраларымызды рухани жаңғыру міндеттері тұрғысында зерттеу әрі насихаттау бойынша тәжірибе алмасу және кітапхана, архив, музей қызметіндегі ақпараттық технологиялардың дамуымен байланысты өзекті мәселелерді талқылады. Ең бір құнды осы жинағымыздың бөлігі ол елбасының кітапханасы. 20-шы ғасырдың 60-шы жылдардан бастап елбасы өзі үйінде жинақтаған кітабын 1200-ден астап дананы біздің кітапханамыздың қорына берді. Ол енді негізі болып есептелінеді. Қазір кезде біздің қорымызда 28 мыңнан астам сақтан бірлік кітаптар сақталынады. Жиынға қатысушылардың назарына бір жәдігердің тарихы, музей коллекциялар жобасын қамтитын музей жинақтары ғылыми қор музей тану бағдарламасы ұсынылды. Сондай Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы кітапханасының Нұрсұлтан Назарбаев дәуір тұлға қоғам атты көшпелі көрме жобасы да көпшілікке таныстырылды. Бұл көрменің ең қызықты тұсы жалпы Нұрсұлтан Назарбаевтың мектеп жылдарындағы оқыған туындылары, кітаптары да ұсынылады. Соның ішінде Нұрсұлтан Назарбаев шетел классиктері, оның ішінде орыс туындылары, Пушкиннің, Гетенің және біздің қазақтың ұлы жазушысы Абай Құнанбаевтың туындыларына өте зерек мән қойып, терең мағына берген. Қазіргі таңда елбасы музейінде 28 мыңнан астам кітаптан бөлек мемлекет басшысы жеке пайдаланған 11 мыңнан астам жәдігер бар. Бұл көрнек дүниелердің барлығы алдағы күндері Атырау халқының назарына ұсынылатын болады. Аслан Иса, Бекен Әли Рахым, Жандос Рахметуллин, Атырау, Хабар 24.
Жыл басынан бері еліміздегі жұмыспен қамту орталықтарына 11 мыңға жуық мүмкіндігі шектеулі жаннан өтініш келіп түскен. Алайда екі қолға бір күрек іздегендердің үштен бірі, яғни 3525-і ғана уақытша қызмет түрлерімен қамтылды. Бұл туралы бүгін Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі мәлімдеді. Мүгедектерді әлеуметтік қорғау туралы заңның жүзеге асу барысын баяндаған Мадина Әбілқасымова елімізде еңбекке жарамды 411 мың мүмкіндігі шектеулі азаматтың бар екенін айтты. Олардың 128 мыңы қызметкер ретінде тіркелген. Айта кетсек, биылдан бастап мемлекет арнай жұмыс орындарын ашқан мекеме мен ұйымдардың шығынын субсидиялауды қолға алды. 2018 жылы осы мақсатқа қазынадан 105 миллион теңге бөлінген. Алайда бұл қаражаттың тек 18 миллионы жұмсалып, бар болғаны 72 орын ашылыпты. Министр бұл көрсеткішті арттыру үшін еліміздің 4 өңірінде пилоттық жобаның жүзеге асып жатқанын жеткізді. Осы жаңа механизм өтініш берушінің құжаттар пакетімен түрлі мекемелерге кезекке тұрып жүгінуін алып тастауға мүмкіндік береді. Оның орнына азаматтар жеке өздері бармай, медициналық деректері негізінде сырттай куәландырудан өтеді. Осы пилот қазіргі уақытта Қарағанды, Ақмола, Қостанай, Батыс Қазақстан облыстарында іске асырылып жатыр. Қалған өңірлерде 2019 жылдан бастап жүзеге асырамыз. Мемлекеттік органдар мен ұлттық компаниялар есеп комитетінің ұсыныстарын елемейді. Бүгін ведомство қабырғасында өткен жиында мәжіліс депутаты Азат Перуашев осындай мәлімдеме жасады. Оның айтуынша, қазір есеп комитеті үкіметке қаржылай тәуелді. Сол себепті ведомство тарапынан жасалған ескертулердің көбі орындалмай қалады. Депутат Перуашевтің айтуынша, есеп комитеті жақын арада тәуелсіз органға айналуы тиіс. Есеп комитеті тапқан кемшілік үшін сол жауапты чиновниктер жауапкершілік тарту мәселесі оның қолында емес. Бұл бөлік мәселе. Және де, егер біз мемлекеттік органдар туралы айтсақ, жарайды, бұл жерде тиісті бақылау органдары бар. Ал есеп комитет, мысалы, квазмемлекеттік органның ішіндегі, квазмемлекеттік субъектінің ішіндегі тапқан кемшілікті қандай жауапкершілікке олар тарта алады? Және де есеп комитеті ұсынған ұсыныстарда сол нац компаниялар, болмаса мемлекеттік компаниялар қай жолымен шешеді, қай жолымен жөндейді деген бұл мәселелер әліге дейін дұрыс көрсетілмеген. Шахтинск қаласындағы көпқабатты үйдің бірінші қабатындағы бөлме аралық қабырғаны бұзған кәсіпкер айыппұл төлейді. Өйткені құзырлы орындардан рұқсат алмай өз бетімен әрекет еткен. Сөйтіп бүкіл бір үйдің тұрғындарының басын қатерге байлады. Бүгін үйдің ендігі жағдайы қандай болады деп қамыққан тұрғындардың шағымы бойынша зерттеу жүргізуге мамандар шақыртылды. Жағдайдың мән-жайын аймақтағы тілшіміз Айнұр Әбдиева біліп қайтты. Үш бөлмелі пәтерді дүкенге айналдырған кәсіпкер тіреу қабырғасын бұзып тастаған нәтижесінде екінші қабаттағы пәтердің едені 3 сантиметрге төмен түскен. Енді кәсіпкер құрылыс институттардың көмегімен жоба жасап, тіреу қабырғасын қайта тұрғызады. 10 жыл бойы үйдің комитет басшысы болып келген Тамара Ковалевская тұрғындармен бірге дабыл қаққандардың бірі. Ол дүкен үстінде орналасқан пәтермен қоса жертөленің қабырғалары да сыр бере бастағанын айтады. Не было здесь дырки, не было ничего здесь было. Осыған дейін жертөленің төбесінде ешқандай тесік болмаған. Ол ақаулар кәсіпкер қабырғаны бұза бастағанда пайда болды. Енді қажетті тіреуіштер қоятын болып жатыр. Барлығын дұрыс жасайды деген ойдамыз. Шақыртылған арнайы мамандар қабырғаның ережеге сай бұзылмағанын анықтағанмен, оның көп қабатты үйдің конструкциясына кері әсер етпейді. Біз үйде толық зерттеп шықтық, ешқандай ақау табылмады, панельдерде білінбеген, үй қисайып немесе қабырғалары жарылмаған, негізінен конструкцияда қозғалыс болмаған, болмайды да, бірақ ереже бойынша тіреуіштер тұруы керек. Ал тіреуіш қабырғаны рұқсатсыз бұзып, дүкенін кеңейткісі келген кәсіпкер органдардың рұқсатын алу ойына келмегенін айтып ақталуда. Енді кәсіпкер айыппұлдан бөлек қабырғаны орнына қайта тұрғызу үшін қомақты қаражат шығармақ. Айнұр Абдиева, Сайлау Илхов, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, Хабар 24. Қазан айынан бастап Қызылорда қаласында жылу ақысы 1,6%-ке қымбаттайды. Яғни әр шаршы метр үшін 1 теңге 75 тиын қосылып отыр. Коммуналдық төлем бағасының өзгеруіне биыл жаздағы газ құнының өсуі әсер еткен. Ал Қызылорда жылу электр орталығы жылу энергиясының 60%-ын көгілдір отыннан алады. Қалған шығындар өзгерсіз қалды. Қызылорда облысының табиғи монополияларды реттеу және бәсекелестікті қорғау департаментінің мәліметі бойынша жыл соңына дейін ауызсу және электрмен жабдықтау қызметінің ақысы өзгермейді.
Основной причиной изменения тарифов. Тарифке өзгеріс енгізудегі басты себеп 2018 жылдың шілде айынан бастап газ бағасының 6,13%-ке қымбаттауы. Жыл есептеу құрылғысы жоқ тұрғындар бұған дейін әр шаршы метр үшін 109 теңге 79 тиын төліп келсе, қазан айынан бастап әр шаршы метрге 111 теңге 33 тиын төлеулер тез. Яғни бір шаршы метр үшін жыл бағасы 1 теңге 75 тиынға өсіп отыр. Бұл күнде диқандар егінге орақ салып, күн-түн демей астықты жинап алуға бар күшін салып жатыр. Бірақ Ақмола, Шығыс Қазақстан, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, Солтүстік Қазақстан облыстарында алқаптың жартысы ғана орылған. Жалпы еліміз бойынша егіннің 60%-ке жуық жиналды. 11 миллион тоннадан астам өнім қамбаға құйылды. Биыл астық түсімі гектарынан 12,5 центнерден айналды. Жалпы дәнді дақыл 15 миллион гектар алқаптан жиналатын болады. Ауыл шаруашылығы министрі Өмірзақ Шөкеевтің айтуынша, биыл астық тасымалдауда түйткіл мәселелер болмайды. Астық экспорты бойынша жаңа өнім астығының экспортқа шығару бойынша дайындық жұмыстары жүргізілуде. Былтыр астық тасымалдайтын вагондардың тапшылығын байқаған болатынбыз. Биыл соған байланысты басқа мемлекет органдармен бірлесе отырып, алдын ала жұмыстар жасаудамыз, және логистика мәселелерін шешу бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілуде. Ауыл шаруашылығы министрінің орынбасары Арман Евниевтің айтуынша, үсік жүрген жағдайда оның астық сапасына әсері жоқ. Тек жаңбыр жауып, диқандардың мазасын алмаса болғаны. Былтыр осы уақытта егіннің 80%-дан астамы жиналып алынған. Ал биыл бұл көрсеткіш 20-25% төмен. Было холодное лето было. Тек көктем ғана емес, жаздың өзі салқын болғанын жақсы білесіздер. Оның үстіне дәл астыққа комбайн түскенде қайта-қайта жаңбыр жауып, науқанға кедергісін келтірді. Қазір тәулігіне 800 мың гектар алқап шабылады. Қалған 6 миллион гектар жердегі астықты күн ашық болған жағдайда 10 күннің ішінде жинап аламыз. Қазіргі уақытта Алматы облысында астықтың 80%-ы орылса, солтүстік Қазақстан облысында бұл көрсеткіш 55%-тік межені еңсерген. Ал Қарағандыда күзгі жиын терім науқанына күн қолайсыздық етіп тұр. Ардақ Айбарұлы әңгімелейді. Биыл Алматы облысы бойынша 448 мың гектар алқапқа дәнді дақылдар егілді. Одан шамамен 1 миллион 345 мың тоннадай өнім алынады деп жоспарланып отыр. Қазір 356 мың гектар егіс алқабы орылып, 800 мың тонна астық бастырылды. Жетісулық шаруалар әр гектардан орта есеппен 22,3 центнерден өнім алуда. Өткен жылы бұл көрсеткіш 21,2 центнер болған еді. Облыс бойынша астық ору науқанына 150-ден астам комбайн жұмылдырылған. Техника жеткілікті. Жанар жағармай мәселесінде де ешбір түйткіл жоқ. Энергетика министрлігі күзгі далалық жұмыстарды жүргізуге нарықтық көтерме бағамен 20 мың тонна дизель отынын бөлді. Шаруалар оның әр литрін 165 теңгеден алып жатыр. Ал Қарағандыда күзгі жиын терім өте күрделі өтуде. Диқандар толассыз жауған жаңбырдың салдарынан егін шабуды 2 апта кеш бастаған. Оның үстіне жақында күн райы күрт суып, кей аудандарға қар түсті. Жаздың салқын болуынан бидай пісіп үлгермеді. Бүгінде бұл облыстағы егіс алқабының тек 1/4 ғана шабылған. Ылғалдылық аса жоғары, бірақ соған қарамастан егінді жинап жатырмыз. Себебі уақыт өте тығыз, күн райы күрт бұзылса бидай үсіп кетеді. Жуырда ғана ауа температурасының 7 градусқа дейін төмендеп кеткенін көрдіңіздер. Сондықтан барлығына үлгеру керек. Әсіресе тұқымдық бидайды ысырапсыз жинап алу қажет. Қазір жұмыс күшін көбейттік. Күзгі жиын терім бойынша солтүстік Қазақстан облысында Шалақын және Уәлиханов аудандарының диқандары көш бастап келеді. Өңірде орақ науқаны қыза түсті. Ризығын жерден табатын шаруалар ала жаздай баптаған саралтында шашау шығармай жинап алу үшін 2 ауысымдық жұмыс кестесіне көшті. Бүгінгі күнге дейін өңірде жалпы егістік алқабының 55,3% бастырылды. Өткен жылы бұл кезде астықтың 78%-ын жинап алған едік. Биыл ауа райының қолайсыздығына байланысты межеден 7 күн кеш келе жатырмыз. Дегенмен қазіргі таңда еш проблема жоқ. Енді жауын шашын болмаса науқанда 10-15 күнде аяқтауға тырысамыз. Солтүстікте егіннің орташа түсімі әзірге гектарынан 14,8 центнерден айналып жатыр. Диқандардың 98% жеңілдетілген дизель отынымен қамтамасыз етілді. Орақ науқанына 8 мыңға жуық комбайн жұмылдырылып отыр. Жиналған астықты кептіруге қосымша 18 мың тонна жанар жағармай қажет дейді мамандар. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, аймақтағы тілшілердің көмегімен Хабар 24.
Өзбекстан Қазақстаннан астық импортын арттырмақ. Өйткені мұнда шеттен әкелінген бидайдан тартылған ұнды экспорттауға мүмкіндік беріліп отыр. Құжатқа сәйкес астық өңдеуші кәсіпорындар экспорттайтын ұн көлемі импортталған астықтың 75%-нен аспауы тиіс. Оған қоса экспорттық әлеуеті жоғары кәсіпорындарға салықтық жеңілдіктер жасалған. Ал келесі жылы тіпті міндетті жарналардан босатылмақ. Бұл Өзбекстан нарығында қазақстандық бидайға деген сұраныстың артуына негіз болмақ. Өзбекстан ұлы дала елінің бидайы мен ұнын тұтынатын мемлекеттер қатарында қала бермек. Өйткені мұнда бидай егістігінің алқабы Қазақстанмен салыстырғанда әлде қайда аз. Ал тұтынушылардың саны екі есе көп. Демек бидай өніміне деген сұраныс жоғары. Қолда бар мәліметке жүгінсек, биылғы жылдың басында Өзбекстан бізден жалпы құны 57 миллион долларға 487 мың тонна бидай сатып алған. Оның көлемі де осы шамалас. Жалпы алғанда Қазақстан өзге елдермен салыстырғанда Өзбекстанға бидай мен ұнды көбірек экспорттайды екен. Бұл түзімде Тәжікстан, Ауғанстан, Түркия мен ал Қытай да бар. Биылғы жылы біздің елден Өзбекстанға экспортталатын ұнға салынатын салыққа бірқатар жеңілдіктер берілді. Тиісінше Ауғанстан да осындай қадамға барып отыр. Оған қоса Өзбекстан бидай өнімін қайта өндіруші кәсіпорындарға ұнды экспорттауға мүмкіндік берді. Ішкі ережелері де бекітілді. Алла тағала ағайын осылайша Қазақстаннан тасымалданатын астық импортының әлеуетін ұлғайтуға ниетті. Бұл олардың болашақта Ауғанстанға жөнелтетін ұн экспортының әлеуетін арттыруға негіз болмақ. Демек алдағы уақытта көрші елдің ішкі нарығында Қазақстанның бидайы мен ұнына деген сұраныс арта бермек. Қанат Жүнісбеков, Зафар Халил, Өзбекстан, хабар 24. Ел арнаның жаңа маусымында Алтын Қордағы кинотуындылардан бөлек ТМД елдерінің фильмдері де көрсетілетін болады. Сонда я қазір Италия, Франция сияқты шет мемлекеттермен келіссөздер жүргізіліп жатыр. Бұл жөнінде арна басшылары жаңа маусымдағы тың жобаларды таныстыру кезінде айтты. Толығырақ тілшіміз Индира Оразалинова әңгімелейді. Ел арна отандық кино өнімдерін көрсететін арна ғана емес, өткен мен бүгінді жалғап, ертеңгі ұрпаққа аманат қалдыратын маңызды міндетті атқарады. Көрермендердің мәдени талғамын қалыптастырып, өнер жайлы түсінікті терең зерделейтін жобаларға басымдық беріп отыр. Арнада еліміздің алтын қорындағы кино туындыларымен қатар әлемдік кино индустрияның үздіктері де көрсетілетін болады. Біз осы уақытқа дейін көрерменге тек қана қазақстандық киноны көрсетіп келдік. Ал енді жаңа маусымнан бастап біз Орталық Азия мемлекеттері мен түрік тілдес мемлекеттерінің фильмдерін қазақша дубляждап, қазақ тілінде көрерменге ұсынатын боламыз. Бұл басы ғана. Бұдан ары қаратай біз бұрынғы кеңестік мемлекеттердің елшіліктерімен де қазір келіссөздер жүргізіп жатырмыз. Олар өзінің қызығушылығын білдіріп жатыр. Олардың фильмдерін де біз аламыз да. Алтын қорында сақталған фильмдерін қазақшаға аударып, содан кейін көрерменге ұсынатын боламыз. Сонымен қатар жаңа маусымдағы тың жобалардың бірі ашық көрсетілім ток-шоуы. Бұл хабарда кино майталмандары, яғни режиссерлер, актерлер мен сценарий авторлары, жазушылар, журналистер ашық әңгіме алаңында өз ойларын ортаға салып, көрермендермен тікелей сұхбаттасады. Ұмыт болған есімдер, көпшілік біле бермейтін кино түсіру алаңындағы қызықты сәттер, ел есінде қалған нар тұлғалар хабарға арқау болмақ. Это должна быть площадка для кинематографистов. Осы жобаны қолға алған кезде оның тұжырымдамасын қалай жасаймыз? Ол жоба қандай болу керек деп біраз ойландық. Ақылдаса келе қазақ кинематографистерін бір алаңға тоғыстыратын бағдарлама болу керек деп ұйғардық. Бұл көрермендер мен киноиндустрияның мамандарының арасында алтын көпір болады деп ойлаймын. Оған қатысатын кез келген адам ойын ашық айтып көкейде жүрген сан алуан сауалдар мен түйткілдерге кино мамандарынан тікелей жауап ала алады. Мәдениетті ұрпақ тәрбиесіне телеэкран арқылы үлес қосуды мақсат еткен арна болашақта көрермендер талғамына сай туындыларды көбейтпек ниетте. Бұл жөнде сарапшылар да өз ойларын білдірді. Жалпы осы кино саласын жаңағы дәріптеп, осы кино саласын жаңағындай қолдап жүрген бірден бір арналардың бірі осы елдеріне, қазақ көрермендеріне сол талғамын жаңағындай нәзіктендіре түсіреді, соны жаңағы ұшқырлай түседі дегенге мен өзім сол жағын сеніп, өте үлкен бір үмітпен қараймын. Себебі бұл да өте үлкен жұмыс, мынау жаңағындай тәрбиелеу деген. Қазірдің өзінде көпшіліктің ықыласына бөлене бастаған кинокафе жобасы сияқты хабарлар көбейсе, және оны осы кино саласын жақсы білетін
Өзде талай фильмдерге түскен елімізге танымал актер Балтабай Сейітмамытұлы секілді азаматтардың жүргізу құптарлық. Бүгінде ортамызда жүрген өнер майталмандарының сахнадан немесе экраннан тыс тылсым өмірі туралы қызықты деректі фильмдер көбірек көрсетілсе екен деген тілектерін білдірді бізге хабарласқан көрермендер. Индира Оразалинова, Серік Бақпаев, Хабар 24, Алматы. Junior Eurovision 2018 халықаралық байқауына еліміздің атынан қатысуға үміткер 10 өнерпаз бүгін Хабар агенттігінің Алматыдағы қара шаңырағында қонақта болды. Белгілі журналистер, блогерлермен сұхбаттасқан жас өнерпаздар жарыс алдында жігерленіп қайтты. Дүбірлі додаға дейінде талай байқауда бағын сынап үлгірген жас өнерпаздар үшін студия, жарық, камера таңсық болмады. Хабар телеарнасының белгілі журналистері және әлеуметтік желі арқылы жақсы таныс блогерлермен емен жарқын әңгімелескен олар әнде шырқады. Конечно, они многие имеют опыт выступления там. Әрине олар бұған дейінде түрлі халықаралық байқауларға қатысқан. Дегенмен оларды қолдайтын ағапалары бар екенін сезгендері жақсы. Бүгінгі кездесудің мақсаты да сол. Кәсіби сахнаның сырын енді меңгеріп келе жатса да жас таланттардың мақсаты айқын. Болашағын өнермен байланыстырғысы келетін олар жаңа жанрларды әкелгіміз келеді дейді. Ал халықаралық байқау сол жолдағы үлкен асу, әрі үлкен тәжірибе алаңы. Бала Евровижене жарысына қатысу өте маған бір жоғары дәрежесінен болады. Осы жарыста жеңіске жету мен ең басты мақсатым. Әрине, бірақ өзіме тәжірибе жинауға да келіп отырмын. Осы сайысқа жеңіске жетіп қазақ елінің намысын қорғайтын болсам, ол мен үшін бір арман болып табылады. Еркелеуім сенің арқаң, сенің арқаң туған ел. Халықаралық байқауға жолдама берер қорытындысын 22 қыркүйек күні Алматыда өтеді. Ел намысын қорғайтын үміткерді қазылар алқасымен көрермендер ортақ дауыс беру арқылы таңдайды. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, Хабар 24, Алматы. Теміртордың ар жағында отырған 23 жастағы жігіт 16 жыл бұрын көз жазып қалған бауырына іздеу салған. Ақтөбедегі К-168-ді екі мекемесінде жазасын өтеп жатқан Анатолийге қылмыстық атқару жүйесінің қызметкерлері көмектесіп, қарындасын тауып берді. Бауырлардың қуанышын бөліскен тілшіміз тарқатады. Анатолий мен Евгений Алға қаласындағы балалар үйінде тәрбиеленген. Ата-аналық құқығынан айырылған әкелері естерінде жоқ. Аналары өмірден озған. Толяны 7-8 жасында басқа интернатқа ауыстырып, қарындасынан көз жазып қалады. Ер жеткеннен кейін іздеуді бастайды. Алайда жаза басып, қылмыс жасап, теміртордың ар жағынан бір шығады. Ұрлықпен ұсталған жігіт 2 айдан бері жазасын өтеп жатыр. Бұл очень сильно рад. Өте қуаныштымын, арада 15-16 жыл өтіпті. Ендігі арманым түрмеден шыққан соң жұмыс істеп отбасын құру. Қарындасымды қасыма алып, қамқор болғым келіп, оған менің қолдауымда қажет. 18 жастағы Евгения жастардың мейірім әлеуметтік үйінде тұрып жатыр. Бұрын патронаттық отбасында тәрбиеленіпті. Ағасын тапқанына қуанып жүр. Анатолий мен аралары алыстағанда ол небәрі 2 жаста болған. Енді түрмеге келіп, ағамның қал жағдайын біліп тұрамын дейді. Жалпы бұл мекемеде 600 адам жазасын өтеп жатыр. Көбі ұрлық қарлық үшін отыр. Буду так приходить, навещать. Мен енді ағама келіп тұрамын, себебі оның менен басқа ешкім жоқ. Барынша қолдау көрсетемін. Жазасын өтеп шыққаннан кейін дұрыс жолмен жүргенін қалаймын. Бауырлардың табысуына қылмыстық атқару мекемесінің инспекторы Темур Ешмұхамбетов себепкер болыпты. Жетім өскен балалардың ауыр тағдырын естіп бейжай қала алмапты. Жан-жаққа сұрау салып, ақыры Евгенияны тауыпты. Жергілікті атқару органдарына сұраныш жібердік. Сол жердегі мамандар бізге қажетті ақпаратты берді. Анықтама қызметі арқылы телефон нөмірін таптық. Сөйтіп ағайындылар табысты. Енді Анатолийде бір мақсат пайда болды. Қарындасына қамқор болғысы келеді. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Ақтөбе, Хабар 24. Құрметті көрермендер, біздің әзірге айтарымыз осымен тәмәм.